Атазаң тәуелсіздіктің тірегі. Облыс орталығында Конституция күні қарсаңында интеллектуалды квест ойын ұйымдастырылды. Оған әртүрлі сала қызметкерлері қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Танымдылықты арттырып, отанға деген сүйіспеншілікті ояту интеллектуалды сайыстардың маңызы зор. Ұйымдастырылған квест ойынға архив, спорт басқармасы қызметкерлері мен орманшылар қатысты. Атазанды білу әр азамат парызы. Бұл жерде атазанымыздың баптарына байланысты, адам құқына байланысты, көптеген сұрақтар соған байланысты болады. Жемқорлыққа қарсы, адам құқына байланысты сұрақтарға бүгін біздің қатысушыларымыз жауап беруге тырысады. Ойының басты мақсаты тиісті сұрақтарға тез әрі дұрыс жауап беру. Әрі дұрыс жауапқа Қазақстан картасының бір бөлшегі берілді. Соңғы мәреде толық карта жиналуы шарт. Ойынға қатысқандар жылдам әрі тез ойлауы керек болды. Қатысушы ұжымның бірі Павлодар орман және жануарлар әлемін қорғау мекемесі. Олар квест ойыны қызықты өткенін айтты. Ойынға халау командасы құрылып, атазан күніне орай ойын квест ойынға қатыстық. Ойынның шарты әрбір маршруттарда сұрақтарға жауап беріп, яғни мемлекетке қатысты, атазанға байланысты сұрақтарға жауап беріп, Қазақстан картасының бөлшектерін жинап алып келдік. Ойын өте қатты ұнады, белсенділік пен тәжірибеміз артты. Айта кету керек, қатысушыларға жүлделі орындар қарастырылып, сыйлықтар берілді. Өз кезегінде бұл қатысушыларға мотивация беріп, білімдерін шыңдауға мүмкіндік берді. Қымбат Садық, Юрий Белевский, ертіс ақпарат.